Assalamu alaikum dostlar, жаңадан шыққан Oppenheimer filmin көрген болсаңыздар, оның ішінде ядролық қарудың қалай жасалғанын көрсетіп берген болатын. Бірақ дәл соның ішіндегі элементтерді біз күнделікті өмірде де қолданып жүрміз. Бір зат бар, оның атымен қалаларды атаған, оның арқасында мемлекеттер өзінің экономикасын көтерген және бұрын сол үшін соғыс болатын, тіпті адамдардың айлығын сол нәрсемен төлейтін болған. Ол сіздің өміріңізге қауіпті екі элементтен құралған. Біріншісі содиум, екіншісі хлор. Содиумды егер сумен араластыратын болса не болатынын көргіңіз келсе, міне осындай болады. Ал хлор газ күйінде адамның денсаулығына қандай зиян келтіретінін айтпай-ақ қояйық. Бірақ осы екеуі қосылған кезде біздің өмірімізде тұз пайда болады. Ал қазір тұз біздің гамбургерлерімізде, булочкаларымызда, картошка фриларымыздың барлығының дәмін келтіруге жақсы міндет атқарып жүр. Ал егер адамның өмірінен оны алып тастасақ не болады екен? 1930 жылы Кембридж университетінің профессоры осы нәрсені жақсылап тұрып зерттейді де 4 волонтер адамды алып 10 күн бойы солармен эксперимент жасайды. Бірінші кезекте ол адамдардың денесіндегі барлық тұзды алып тастайды, яғни тұзды тамақтарды жегізбей қояды, терлетеді. Бірақ 10 күннен кейін жаңағы адамдардың барлығы өзінің қауқарынан айырылып қалады және кез келген жерге жатып ұйықтай беретін болып кетеді. Оның себебі адамның организміндегі негізгі атқарушылық функцияны тұз атқарады екен. Ал 10 күннен кейін жаңағы адамдарға тұзды қайтып бергеннен кейін ана адамдар қайтадан өзінің күшіне еніп нормальный адам болып кеткен екен.